1 миллион қазақты ашаршылықтан аман алып қалған қайраткердің кім екенін білесіз бе? Ол Тұрар Рысқұлұлы 1918 жылы 28 қарашада комиссар қызметтен бас тартып, аштықпен күресетін орталық комиссия құрады. Ол кезде Тұрар атамыз 24 жаста еді. Бұл туралы Өзбекстан архивтерінде деректер бар. Мәселен, «Революция және Түркістанның жергілікті халқы» деген кітапта Тұрар Рысқұлұлының қазақтың жанын сақтап қалу үшін қандай ұсыныстар айтқаны жазылған. Айтпақшы, қайраткер Моңғолияның астанасын Улан-Батыр деп атауды да ұсынған. Бұл ақпарат америкалық зерттеуші Майкл Диллонның «Монголия – A Political History of the Land and Its People» кітабында кеңінен айтылған. Тарихта ол талай алаш қайраткерлеріне көмектескен деген ақпарат бар. Режиссер Еркін Рақышев қайраткердің 1922 жылы ұлт көсемі Әлихан Бөкейханды түрмеден шығарып алғанын айтады. Ол бұл ақпаратты кино түсіріп жүріп архивтерді ақтарғанда тапқан екен. Алашордашыл деген айыппен қуғындалған Мұхтар Әуезовті де абақтының азабынан арашалап алған. Ұлт ұстазы Ахмет Байтұрсыновты да екі рет түрмеден құтқарып қалған екен. 1937 жылы Тұрар Рысқұлов пантүрікшіл халық жауы деген айыппен тұтқынға алынды. Кеңестік қуғын сүргінге ұшыраған ол Мәскеу түрмесінде қайтыс болған. Түркістандағы түркі халықтары ұлт азаттық қозғалысының көсемі, аса көрнекті қоғам және мемлекет қайраткері, ірі ғалым, публицист, тарихшы, дипломат Тұрар Рысқұлының туғаны биыл 129 жыл толып отыр. Қайраткер туралы қандай ақпарат білесіз? Пікір жазыңыз.